Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жанама түрде тұжырымдалған есептерді шығару. Сабақтың мақсаты сен жанама түрде тұжырымдалған есептерді шығаруды үйренесің. Сабағымызды бастамас бұрын мына қызықты тапсырмаға назар аударайық. Берілген суреттен 7 айырмашылықты тап. Олай болса балалар, жауабымызды тексерейік. Балалар, мына суретке назар аударайықшы. Балалар қайда демалып жатыр? Дұрыс балалар. Жазғы лагерьде. Сендер осылай демалғыларың келеді ме? Әрине балалар. Жазғы демалыс өте тамаша. Оқулықтың 55-ші бетіндегі номер 1-ші тапсырмаға назар аударайық. Есепті шығар. Лагерьде мектепалды дайындық сыныбынан 27 бала демалды. Бұл оқушыларға қарағанда 3 есе кем. Лагерьде барлығы неше бала демалды? Оқушылар, бұл не? Иә, бұл есеп. Есеп не туралы? Есепте не белгілі? Есепте не белгісіз? Есептің сұрағын оқы. Есеп қандай амалмен шығарылады? Дәптерімізге есептің шартын, сұрағын, шешуін, жауабын жазамыз. Оқулықта берілген 3-ші тапсырма. Амалдарды орында. Мына суретке қарап 7 айырмашылықты тап. Ал енді жауабымызды тексерейік. Оқулықта берілген 4-ші тапсырмаға назар аударайық. Көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте. 5-ші тапсырма теңдеулерді шеш. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Үйге тапсырма 56-ші бет, номер 6-ші есеп.